Құрметті оқушылар, бүгін өтетін тақырыбымыз футбол ойынның сипаттамасы, пайда болуы және даму тарихы жөнінде өтеміз. Сабағымыздың негізгі мақсаты кеңістікте бағдарлау және допты беру дағдыларын дамыту, футбол ойынының ондағы ережелерді қатаң сақтау. Футбол ойыны алаңдағы негізгі техникалық қауіпсіздік ережелеріне тоқталар болсақ, ойынды тек қана мұғалімнің командасымен бастау және аяқтау керексіздер. Ойын кезінде ойын ережесін қатаң сақтау керек. Ойын кезінде ойыншылармен және ойыншылардың қолына, аяғына соғылып қалудан аса сақтанып жүру керексіздер. Құлаған жағдайда өзіне жарақат алмауға тырысу. Мұғалімнің барлық командасына назар сала отырып, тыңдау және 1868 жылы Англия арнаулы ережесін бекітіп, тұңғыш қауымдастық құрды. Сондықтан Англия аталмыш спорт түрінің отаны болып есептеледі. Бірақ футболға ұқсас аяқты ойынның түрлері ежелгі Мысыр, Қытай, Грекия, Римде, ал онан кейін Франция мен Италияда дамыған.